Баршаңызға сәлем. Біз бүгін жаратылыстану сабағынан тәжірибе жүргіземіз. Тәжірибенің аты жарық өткізетін, жарықты нашар өткізетін және жарықты өткізбейтін заттар. Ал ендеше бастайық. Бұл бізде пластик ыдыс. Енді бұны көрейік. Бұл бізде өткізіп тұр. Ал бұл бізде полиэтилен пакет. Міне, бұда да өткізіп тұр. Бұл бізде шыны ыдыс. Бұда да өткізіп тұр. Мен көрсеткен заттардың барлығы демек мөлдір заттар. Ал енді бізде ақ парақты көрейік. Бұл жарықты нашар өткізіп тұр. Ал бұл бізде журналды көрейік. Бұда өткізбейді. Қалың заттарда өткізбейтін болса, бетінде көлеңке тұрады. Тексеріп көрейікші. Міне, оның да бетінде көлеңке тұр.